Қазақстандық танымал скрипкашы Ержан Құлыбаев Washington Awards халықаралық марапатының егер атанды. SNR қоры тағайындаған жүлде жерлесімізге ақша астанасында табыс етілді. Бүгінде Ержан Құлыбаев 10 жылдан бері Испанияда тұрып жатыр. Еліміздің атын күллі әлемге әйгілеп жүрген скрипкашы Ресей, Германия, Португалия, Аргентина және тағы басқа мемлекеттерден еншілеген халықаралық сыйлықтардың лауреаты. Бұл жылға Washington Awards марапаты оның барлық шығармашылық жолымен жеткен жетістіктерін ескере отырып тағайындалыпты. Жыл сайын жарияланатын марапаттың мақсаты әлемдік өнер саңлақтарының шығармашылығына қолдау таныту және халықаралық үлесін арттыру. Оған бұрын соңды қол жеткізгендердің қатарында әйгілі жапондық скрипкашы Рю Готоның есімі аталады. Ержан Құлыбаев болса еліміз бойынша Washington Awards марапатын еншілеген тұңғыш өнер иесі. Арнамыздың тілшісіне алған әсері жайында әңгімелеген ол алдағы жоспарлармен бөлісті. Мен бұл марапаттың иесі атанғаныма өте қуаныштымын. Бұл менің өнер жолымдағы үлкен жетістігімнің бірі деп санаймын. Биыл Қазақстанға бару жоспарымда бар. Жібек жолы фестиваліне қатысып, Астана мен еліміздің өзге де қалаларында концерттер беремін.